достар, бүгін баршамыз үшін ерекше күн, солай емес пе? Бүгін еліміздің барлық білім ордаларында соңғы қоңырау соғылып, оқу жылын салтанатты түрде аяқтайтын күн. Ендеше, барлығымыз орындарымыздан тұрып, қолдарымызды кеудемізге қойып, Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұранын бірге шырқайық. Год насыщен памятными и юбилейными датами. В этом году исполняется 175 лет со дня рождения великого казахского писателя, мыслителя, просветителя и поэта Абая Кунанбаева. Еще наша страна отмечает 1150-летний юбилей ученого и философа Аль-Фараби. Все страны СНГ празднуют 75-летие победы в Великой Отечественной войне. Кстати, отрадно, что в этом году исполняется 100 лет со дня рождения сразу двух героев Советского Союза – Жалела Кизатова и Абу Досмухаметова. А наша любимая школа вот уже пятый раз выпускает своих учеников. В этом году стены родной школы покидают целых 88 выпускников. Позади 12 лет учебы. Впереди ждут разные дороги. Давайте поприветствуем их через свои экраны. Унекінші Эйсіныбы, кураторы Абилова Асель Болатқызы. Білім мен тәрбиенің барлық салаларынан алда болған, мектебіміздің мәртебесін көтеруге өзіндік үлестерін қосқан саналы азаматтар дәл осы сыныпта бас қосқан болатын. Дәлірек айтатын болсақ, біздің класта SAT халықаралық емтиханның үздік нәтиже көрсетіп, ықтимал 1600 балдың барлығын жинаған оқушылар. Оқу озаттары саналатын алтын белгі және үздік аттестат үміткерлері көптеген мектепшілік, қалалық, облыстық, тіпті республикалық деңгейдегі пәндік олимпиадалардың жүлдегерлері. 12-й Б-класс. Куратор Канеева Нуржамал Асылбековна. В этом классе обучаются одни из самых талантливых и умных учеников нашей школы, которые получили звание Шанрах года в 2017-2018 учебном году и выиграли историко-краеведческую экспедицию Туған-Елге-Тағзым в город Костанай. Усердным трудом и обучением учащиеся нашего класса завоевали призовые места в республиканских, международных олимпиадах и научно-исследовательских конкурсах в течение 6 лет школьного обучения. Большое количество проектных работ было создано нашими учениками, и один из проектов получил авторское право. Также именно ученица нашего класса показала самый высший результат по языковому экзамену IELTS, набрав 8,0 баллов. Уникенше Сиснеба, куратора Мазбаева Жадра Курмангалиғызы. Бұл сыныпта білім мен өнерді өз бойларына өре білген талантты шәкірттер оқиды. Сыныптың басты жетістігі 2014-15 оқу жылында Туған елге тағзым зерттеу экспедициясының жолдамасын жеңіп алды.
Мектеп өміріндегі осы бір алғашқы женіз сынып оқушыларының үлкен байқауларды топ жарып, мектеп намысын абыроймен қорғауына үлкен себепкер болды. Олардың бағындырған биіктерінің бірі мектебіміздің авторлық құқыққа ие болған жобалары қатарын толықтыруы. 12-й класс. Самый веселый, разносторонний и отличительный. Класс способен сражаться один в поле боя за справедливость, несмотря на все возникающие препятствия. А в тылу, снабжая боеприпасами, гордятся любимые кураторы Татимова Аида Мерсериковна и Саламата Жароспановна. В этом классе можно встретить не только лидеров и президентов, но и художников, дизайнеров, моделей, танцоров и многих других. За плечами 12-го И класса лежат призовые места в республиканских олимпиадах, в научно-исследовательских конкурсах, в спортивных соревнованиях и в киберспортивных мероприятиях. Именно учащиеся нашего класса являются создателями клуба модели ООН и первым президентом клуба ЮНЕСКО в Актобе. 12-й D-класс. Куратор – неподражаемая Татьяна Викторовна. Итак, 12-й D, ну или просто D-шники. Класс, который уж точно оставил свой след в этой школе. Ученики класса, создатели научных проектов, призеры сетевых, республиканских и престижных международных конкурсов, золотые призеры Инфоматрикса, участники поездки на Intel ISA в Финиксе, штат Аризона. В копилке дишников большое количество наград различного калибра, от школьной и сетевой до Желтыковской международной олимпиады. Организация мероприятий на школьной сцене тоже не обошлась без участия дишников. Спектакль «Пиковая дама», «Geek Day», встречи с семиклассниками, инкубатор YGCW, концерт, посвященный 9 мая. Тот неполный список школьных мероприятий, организаторами которых был наш класс в содействии с Шанараком. Онлайн жиынымыздың алғы сөзін мектебіміздің директоры Сауле Рахым қызына береміз. Рахмет, Ерсултан. Құрметті мектеп ұжымы. Мінекей, қызығы мен шыжығы мол 2019-20 оқу жылы өз мәресіне жетті. Ең алдымен басымызға тостан төнген жағдайда бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, бірлесіп жұмыс жасағандарымыз үшін шын жүректен алғыс білдіремін. Мектеп үшін оқу жылы жемісті болды. Валиев Рустам Сербия мен Кореяда өткен география пәні бойынша олимпиадада жүлделі орынға ие болды. Бір жылдың ішінде ұстаздарымыз бен оқушылар 5 авторлық куәлікке ие болды. Ол үлкен жетістік біздер үшін. Мектебіміздің баскетбол командасы желілік спартакиадада бірінші орынды жеңіп алды. Биылғы жылы оқушыларымыз 100-ден аса жоба қорғап, үздік нәтижелер көрсетті. Ал түлектеріміз болса, еліміздің және әлемнің ең үздік оқу орындарына грант жеңіп алуда. Атап өткен нәтижелер ол мұғалімдердің, балдарымыздың, ата-аналардың, жалпы мектеп ұжымының үлкен жетістігі деп ойлаймын. Құрметті ұстаздар, оқушылар, ата-аналар, Ақтөбе қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебі қандай жағдай болмасын, үздіксіз сапалы білім бере алатынын дәлелдеді деп ойлаймын. Мен баршаңызды оқу жылының сәтті аяқталуымен құттықтаймын. Қымбатты түлектер, сәт сапар, ақ жол тілеймін. Қайда жүрсеңдер де Назарбаев зияткерлік мектебінің туын жоғары ұстаңдар. Дорогие друзья, как бы нам не было грустно, нам надо расставаться с нашими 12-классниками. Их взоры устремлены к новым вершинам. Учащиеся 11 класса находятся в шаге от своего самого главного выбора в жизни. А наши 7-классники и 8-классники делают первые шаги в большой мир науки. И кто знает, возможно, через несколько лет на смену Валиеву Рустаму придет Хамитов Санжар и принесет нашей школе еще одно призовое место на какой-нибудь олимпиаде. И сегодня мне выпала очень важная миссия – вручить один из самых главных призов нашей школы. Росток, который символизирует наше стремление к знаниям, нашу веру в будущее. Я сегодня вручаю приз «Лучший ученик 2020 года». Обладатель гранта «Дайрект» Назарбаев университета
победитель международных конкурсов и олимпиад, обладатель звания «Лучший молодой ученый от Тюменской области», идейный вдохновитель социального проекта «Инкубатор», активный член клуба ЮНЕСКО. Я сегодня этот приз вручаю Кожину Асану, учащемуся 12-го A-класса. Асан, я уверена, ты в будущем будешь связывать свою жизнь с наукой. Но самое главное, я хочу пожелать тебе, сохраняй свою активную жизненную позицию. Мы всегда ждем тебя в школе. Мы гордимся тем, что Назарбаев интеллектуальную школу физико-математического направления города Актюбе закончил выдающийся ученик Кожин Асан. Саламатсыздар ма. Менің үздік оқушы 2020 номинациясын алғаныма өте қатты қуаныштымын. Осы номинацияны алуда менің ата-аналарымның, мұғалімдерімнің, кураторымның, мектептің, менің сыныптастарымның үлесі зор деп ойлаймын. Және олардың бүкіліне үлкен алғысымды білдіремін. Мектепті менен бірге осы жылы бітіріп жатқан түлектерге болашақ өмірде сәттілік тілеймін, және де әлемнің үздік университеттеріне түсуді тілеймін. Вот и закончились Сочи, пестрят листы ответов. Счастье каждого нишевца увидеть в КО-журнале долгожданные 85%. Быть отличником непросто, а быть отличником в нише – это уже своего рода героизм. Поэтому мы решили вам показать своих героев-отличников по окончанию 2019-2020 учебного года. Поздравляю вас, друзья! Так держать! Желаю вам достичь звания Алтын Белгі, когда закончите эту школу. Құрметті көрермендер, бүгін қаламыздың әкімі Асхат Берлешұлы Шахаров бізбен желіде. Ол біздің мектебіміздің ұжымына жылы лебізін жеткізгісі келеді. Асхат Берлешұлы, сөз кезегі өзіңізде. Еліміздегі Назарбаев зияткерлік мектептері заманауи білімнің үздік үлгісін көрсетті. Ақтөбеде биыл бұл мектепті 88 жас түлек бітіреді екен. Мен балаларға сәттілік тілеймін. Шәкірттеріне білім берген ұстаздарды да осы оқу жылын аяқтауымен шын жүректен құттықтаймын. Бүгін жылдың үздік мұғалімі номинациясын биология пәнін мұғалімі Трубникова Людмила Викторовнаға жолдап отырмын. Людмила Викторовна, я сердечно вас поздравляю, желаю успехов в дальнейшей работе. У вас нелегкий труд, мы это знаем, поэтому в этом нелегком труде всего самого наилучшего. Поздравляю! Очень приятно сегодня получить эту награду, и я считаю, что это, безусловно, заслуга не только моя, но и моих коллег, единомышленников, с которыми мы делаем совместные проекты, учащихся, которые показывают очень высокие результаты как по предмету биология, так и по проектной деятельности. И в наше такое сегодня тяжелое время, когда мы вынуждены находиться в самоизоляции, я желаю всем присутствующим, учащимся, родителям, своим коллегам в первую очередь здоровья. Ну а нашим выпускникам я желаю, чтобы они не останавливались на достигнутом, чтобы они были креативны, позитивны, всегда открыты для чего-то нового и прославляли нашу страну.
наш Казахстан. Спасибо вам большое. От всей души поздравляем вас, Людмила Викторовна. Спасибо вам за ваши увлекательные уроки биологии. Ал қазір сіздердің назарларыңызға қашықтықтан болса да бірге білген мектебіміздің өнерпаз күйшілерін ұсынамыз. Біздің мақтанышымыз, біздің жарық жұлдызымыз, өнерімен әлемді бағындыра білген, барша жұртқа қазақ елін таныта білген талант. Ол Димаш Құдайберген. Бүгінгі біздің салтанатты жиынымызда. Құрметті Назарбаев зияткерлік мектебінің ұстаздары, және де жарқын өмірге, болашаққа жарқын кемел қадам басқалы жатырған барша мектеп бітіруші түлектер. Сіздерге ең алдымен шын жүректен зор бақыт, мол бақыт, қажымас қайрат тілегім келеді. Болашақта аңсаған армандарыңызға, көздеген мақсаттарыңызға жетіп, еліміздің ертеңі үшін талмай, тынбай, еңбек етіп, еліміздің тұғырын биік-биік белестерден көрсетесіздер деген үміттемін. Барлық арман мақсаттарыңызға жете беріңіздер. Аман болыңыздар. Осынау маңызды күнде бізге жылы лебіздерін білдірген Димашқа мың алғыс айта талантты әншінің әніне жасалған мектеп ұжымының би флешмобын назарларыңызға ұсынамыз.
Как вы знаете, каждый наш учебный год полон событиями. Каждый год для нас возможность проявить наши новые способности, особые таланты и достижения. Каждый год мы узнаем новые имена проектников, победителей олимпиад и еще больше мотивируем себя к учебе. По традиции в это время определяется лучший шанрак школы, который выигрывает путевку на экспедицию Туан-Ирге-Тазам. Для вручения номинации «Лучший шанрак года» слово предоставляет секретарю маслихата города Ахтюбе Шинтасовой Сулупан Панаевне. Құрметті түлектер, биылғы оқу жылы еліміз үшін ерекше аяқталды. Бұл жағдаймен біз бірінші рет кездесіп отырмыз. Осыған қарамастан оқушыларымыз бұған лайықты төтеп беріп, жауапкершілікті терең сезіне білді. Жыл бойы алған білімдеріңіз мақсаттарыңызға жетудің бастапқы қадамы болсын. Үлкен өмір жолына бастар сенімдеріңіз нық болсын. Ал қазір мектептің үздік шаңырағы болып танылған Озат шаңырағына жыл сайынғы туған елге тағзым экспедициясына жолдаманы ұсынамыз. Сәт сапар! Қайғалтымды жоғын кетсейт бейлсін. Рядом с учениками. Круто, не правда ли? Осы мақсатта біздің әр қайсымыз осынау елуіміз, тәуелсіздік алында қорыштармыз. Айтатын идея ой жоқ, бері жатқан материалдарымыз жеткілікті сияқты. Не болса да ертең көреміз енді бірінші күн ғой. Қалықтарыңызға сәттілік, ертең күн сәтті өтсін, қайырлы күн баршаңызға. Так, ертең сағат 9-да сабақ болса, так мен қоям 8.31, 8.33, 8.38. Саламатсыз ба, ағай. Саламатсыз ба, қошылар. Қашықтықтан оқудың бірінші күні барыңызға сәттілік тілейм. Қазір барлық оқушылардың кіргені күте тұрек. Егер де қандай да бір мәселелер болса, мысалы микрофон жасамай жатса, веб камераларын қосымай жатса, маған ескертіп қойыңыздар, өткені білесіздер ғой, куратор бар. Біз кураторға айтамыз, куратор сіздерге мектептің администраторымен сөйлесіп, сіздерді қажетті құрал-жабдықтармен, оқулықтармен қамтамасыз етеді, иә? Араларыңызда бар ма ондай? Жаңағы дұрыс жасамайды, микрофон жасамайды деген. Оқушылар, араларыңызда бар ма ондай? Оқушылар естіліп тұрмын ба? Жақсы. Оқушылар? Аға естіліп тұрма? Аға естіліп тұрма? Естіліп тұр, иә. Аға естіліп тұрма? Микрофон істеп тұрма? Аға естіліп тұрма? Аға естіліп тұрма? Естілмейсің. Естілмейсің, қаттырақ сөйлеш. Жігер, жігер. Сол үші чатқа жаза берш. Микрофон пайдасы жоқ сияқты.
Оқушылар заданияға тапсырманы салып қойдым. Кіресе берулеріңізге болады. Уақыт аяқталды, маған жібереміз. Сабина уже жіберген. Қай Сабина сіздікін ашық парайым. Сабина, маған не жібергенсіз сіз? Аға, кешіріңізші, басқа файл жіберіп қойыппын. Оқушылар уже уақыт болған екен. Егер де түсінбесеңіздер, сұрақ қойларыңызға болады. Өткені білесіздер ғой, бұл бір сабақ 20 минутта алғандықтан түсінбей қалуларыңыз әбден мүмкін. Сондықтан егер сұрақтарыңыз болса, түсінбеген жерлеріңіз болса, немесе қызыққан жерлеріңіз болса, айту. Hello, it's me. I was wondering if after all these years. I reach for higher on high, into the sky, I charge on into the sky. 2020 год объявлен в Казахстане годом волонтера. Наша школа активно занимается волонтерской деятельностью, является членом международного клуба ЮНЕСКО. На постоянной основе работают благотворительные проекты по служению обществу. Каждый участник нашего школьного общества вовлечен в общественной работе. И сегодня нам хотелось бы отметить и поблагодарить наших учителей, учеников и родителей, которые внесли вклад в общее дело. 2019-2020 оқу жылы біздің мектеп қауымдастығы үшін сәтті де табысты жыл қатарынан табылды. Оның дәлелі мектеп қабырғасында өткізілген қызықты мерекелік кештер мен түрлі бағытта ұйымдастырылған іс-шаралар. Әрине, сіздерге мұндай естен кетпес көңіл күйді сыйлағанда менің қатарластарым, олардың ата-аналары мен мектеп қызметкерлері. Ендеше мен 7-ші D сынып оқушысы Али Саина осы оқу жылында мектептің қоғамдық өмірінде ең белсенді деп танылғандарды сіздерге зор құрметпен таныстырғым келеді. Ең белсенді оқушылар қатарында мен және менің қатарластарым Милана Базарова, Жұбаныш Нұршат, Майсутова Алина, Сәулен Муса, Қайырбек Нұр, Ниязбек Балжан, Сағадатұлы Мерей, Сағынғалиев Шыңғыз, Бесекеева Алия, Наби Ахан мен Асқарова Дәмели бар. Құттықтаймын! Біздермен қатар мектептің қоғамдық өмірінде біздің ата-аналарымыз да белсене араласты. Атап айтқанда, Лепесова Гүлжанар Қарсыбековна, Қыбақбаева Ләзат Николаевна, Жұбаниязова Найла Жанделдаевна, Есжанова Сәуле Енсепаевна, Ниязова Жанна Бериковна, Баширова Разия Акрамовна, Десенова Айгуль Егизбаевна мен Маймахова Сандуғаш Нұрғалиевна осы оқу жылының ең белсенді ата-аналары ретінде марапатталады. Ал осы оқу жылында жүзеге асырылған табысты жобалардың ішінде айрықша атап өткім келгені Жаса, Стадибади және мектебіміздің ғылым мектебінің қошметке лайық жұмыстары. Мектебіміздің жас қызметкерлерінен құрылған жаса қауымдастығы қоғамға қызмет миссиясы аясында біршама игі істерге бастама жасап, әрі мектеп өміріне көтеріңкі көңіл күй сыйлауға тырысса, 11-ші B сынып оқушыларының бастамасымен мектебімізге түсуге үміткер 6-шы сынып оқушыларына математика және ағылшын тілі пәндеріне дайындық сабақтарын өткізу ісі қолға алынды. Ғылым мектебінің де оқушылардың зерттеушілік, жобалық жұмыстармен айналысу дағдыларын дамытып, қолдау көрсетуінің арқасында біздің оқушылар жетістіктер мен жағымды жаңалықтардан кенде емес. Қандай игілікті істер десеңізші? Осы оқу жылының аталған ең белсенді оқушылары, ата-аналары мен табысты жобаларды ұйымдастырушылар мектеп директорының арнайы алғыс хатымен марапатталады. Келер оқу жылында осындай ауыз толтырып, айтарлық үздік жобалардың белсенді оқушылар мен ата-аналардың саны көбейе берсін. Жаңа оқу жылында кездескенше. Осымен
біздің онлайн жиынымыз өз мәресіне жетті. Дәстүр бойынша кезекті оқу жылының аяқталу белгісі соңғы қоңырауды соғайық. Қоңырау соғатындар 12-ші класс оқушысы алтын белгіге үміткер Қуанышбаева Ағерке мен 7-ші класс оқушысы Қалдашев Азамат. Келесі оқу жылында кездескенше аман сау болыңыздар. Басталғанда жаңа ғасыр өткелі. Бір жарғанда жаздығымның көктемі. Біздер үшін ай қарашты есігі. Елбасының зияткерлік мектебі. Өсе бесін мектебімнің өркені. Жербіресін қылым білім желкені. Қанат қаққан өркениет өріне. Біз боламыз еркін елдің ертеңі. Білімнің шырына, ғылымның тонығы. Тәуелсіз елімнің тұғыры. Білімнің бесігі, ғылымның есігі. Қаламға жетуде қазақтың есімі елбасы мектеп. Зияткерлік мектебі. Жаңа ғасыр, жаңалығы ғажайып. Білімнің шырына, ғылымның тонығы. Тәуелсіз елімнің тұғыры. Білімнің бесігі, ғылымның есігі. Қаламға жетуде қазақтың есімі елбасы мектебі. Білімнің шырына, ғылымның тонығы. Тәуелсіз елімнің тұғыры. Білімнің бесігі, ғылымның есігі. Қаламға жетуде қазақтың есімі елбасы